Автауда триатлоннан темір адам Қазақстан кубогының финалы өтті. Алғашқы күні кәсіби спортшылардан мықтылар анықталып, Қазақстан құрамасына үздіктер іріктелді. Спортшылар 1500 метр каспиде жүзіп, 40 шақырымды велосипедпен жүріп өтті. Одан соң 10 шақырым жүгірді. Тақырыпты Айгерім Ашықбаева тарқатады. Ақтау қаласын 55 жылды қарсаңды ұйымдастырылып отырған жарыста алғашқы күні 20 кәсіби триатлоншы қатысты. Сайысқа Астана, Алматы, Шымкент пен Қостанай қалаларынан келген спортшылар бәсекеге түсті. Все ребята готовы, все умеют. Біз Алматы қаласынан келдік. Командамыз жаз бойы дайындалды. Былтырғы Қазақстан кубогында әйелдер арасындағы триатлоннан алғашқы 3 орынды алды. Жігіттер де осал емес, үнемі үздіктер қатарынан көрініп жүр. Қазір бұл спорт түріне халықтың сұранысы артып келеді. Ересектер арасында мәреге бірінші болып Сабыржан Қосақ келді. Ол 2 сағатта тапсырман орындады. 12 жыл спорт саласында жүрген спортшы осыған дейін жеңіл атлетикадан Қазақстан чемпион атанған. 3 жыл бұрын триатлонға ауысыпты. Қазақстанда соңғы жарысымыз финал кубка Қазақстана. Сол енді жеңімпаз болдым. Өте қиын болды, бірақ біткеннен кейін өзімді арза болып сеніп отырым. Суға түсіңіз енді бәрі 200 метр не болды анда, биік емес болды, почти жүгіріп жүрдім, артқада жүгіріп жүрдім. Ал жасөспірімдер арасында 17 жастағы Данил Зубцов үздік болды. Добрался на олимпийские молодежные игры. Жасөспірімдер арасындағы олимпиада ойындарына қатысуға жолдама алдым. 4-ші қазанда Аргентинаға барамын, Қазақстанның атынан қатысамын. Өте қуаныштымын, Ақтаудың тас жолдары ыңғайлы болды. Жалпы жарыс қорытындысы бойынша 2-ші орынды Ерасыл Аманжолып, элита деп аталатын ересектер арасында күміс медальді Дарын Қонысбаев қанжығасына байлады. Үздік шыққан ондық ұпай жинап Қазақстан құрамасына іріктелді. Айгерім Ашықбаева, Саламат Қайыпов, Каспий ақпарат.